Армардақта ғайын тілік ақырғы қарнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейсов. Алда көретіндеріңіз. Ақорда елімізге мемлекеттік сапармен келген Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпинді қарсы алды. Қытай басшысына ерекше құрмет көрсетілді. Оралда жалғыз баспанасы тұруға жарамсыз деп танылған тағы үш отбасы пәтерлі болды. Облыс әкімі Нариман Төреғалиев жанұялардың шаңырағында болып тұрғындарға пәтер кілттерін табыстады. Орал қаласында ақсақалдар кеңесінің кеңейтілген отырысы өтті. Қариялар талқылаған тақырып туралы толығырақ мен Ажар Хамитова айтып берем. Ақорда елімізге мемлекеттік сапармен келген Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпинді қарсы алды. Қытай басшысына ерекше құрмет көрсетілді. Қазақ басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан-Қытай қарым-қатынасы дамудың жаңа алтын кезеңіне өтті деп мәлімдеді. Өткен жылы екі елдің арасындағы тауар айналымы 41 миллиард доллардан асты. Бұл рекордтық көрсеткіш. Қазіргі таңда 45 ортақ инвестициялық жоба жүзеге асырылып жатыр. Оның жалпы құны 14 миллиард доллардан асты. Жобалар өнеркәсіп, энергетика, көлік, транзит, жасыл экономика, ауыл шаруашылығы және басқа да салаларды қамтиды. Ақордадағы кездесуден толығырақ тілші баяндайды. Астана аспан асты елінен келген қадірлі қонағын жоғары деңгейде қарсы алды. Бұл жолы Қытай басшысы мінген автокеруенді Қазақ президенті Ақорданың алдында қарсы алды. Қасым-Жомарт Тоқаев пен Си Цзиньпин Ақордаға кірмес бұрын Қазақстанның әуе қорғаныс күштері ұшақтарының Қытай туымен түстес қызыл-сары жолақ із қалдырып ұшып өткен көрінісін тамашалады. Одан ары салтанатты рәсімдер залында құрмет қарауылы сап түзеп, президенттерге сәлемдік баянат берді. Екелдің әнұраны ойналды. Дәстүр бойынша екел басшылары өздерін тізле қарсы алып тұрған Қазақ-Қытай үкіметінің мүшелерімен амандасып шықты. Мемлекет басшылары шағын құрамдағы кездесу, одан кейін кеңейтілген форматта келіссөз жүргізді. Тоқаев көрші Қытаймен қарым-қатынастың дамуын алтын кезең деп бағалады. Сондай-ақ екі ел арасындағы байланыстар тұрақты, әлеуметтік экономикалық дамуға халықтарымыздың әл-ауқатын жақсартуға зор септігін тигізіп отырғанын да атап өтті. Қытай Халық Республикасы тату көрші, маңызды стратегиялық серіктес, әрі басты одақтас мемлекеттің бірі. Берік достыққа және өзара қолдауға негізделген Қазақ-Қытай қарым-қатынасы бұрын соңды болмаған қарқынмен дамып келе жатыр. Мені мұны үлкен қуанышпен атап өтемін. Сіз Қазақстан мен Қытайдың мәңгілік жан-жақты стратегиялық әріптестігін нығайтуға зор үлес қостыңыз. Мұны жоғары бағалаймыз. Екі елдің ынтымақтастығын жаңа деңгейге көтеру қажет деген бастамаңызды толық қолдаймын. Қытай Қазақстанның басты сауда серіктесі болып табылады. Қазақ басшысының айтуынша, өткен жылы екі ел арасында тауар айналымы 41 миллиард доллардан асты. Бұл рекордтық көрсеткіш. Қазіргі таңда 45 ортақ инвестициялық жоба жүзеге асырылып жатыр. Оның жалпы құны 14,5 миллиард долларды құрайды. Жобалар өнеркәсіп, энергетика, көлік, транзит, жасыл экономика, ауыл шаруашылығы және басқа да салаларды қамтиды. Сонымен бірге екі елдің мәдени-гуманитарлық байланыстары да жандана түсті, деді Тоқаев. Өз кезегінде Қытай басшысы Қазақстанмен достықты сақтауға деген ұмтылысымыз өзгермейді деп мәлімдеді. Президент мырза, менің мемлекеттік сапарымда жасап жатқан құрметіңізге көп рахмет. Халықаралық жағдай қалай өзгерсе де, Қазақстанмен достықты сақтауға деген ұмтылысымыз және көп қырлы ынтымақтастықты дамытуға деген шешіміміз және негізгі мәселелер бойынша бір-бірімізді қолдауға деген ұмтылысымыз өзгеріссіз қалатынын тағы да атап өткім келеді. Ұлттық даму міндеттерін орындауға деген сеніміміз де өзгеріссіз қала береді. Си Цзиньпиннің Қазақ жеріне мемлекеттік сапары барысында екіжақты келісімдерге қол қойылды. Қазақстан мен Қытай өзара тауар айналымын екі есеге арттыруға келісті. Сауда және экономика, инвестициялар, индустрияландыру, көліктік өзара байланыс және энергетика сияқты дәстүрлі секторлардағы ынтымақтастықты тереңдетуге келістік деп мәлімдеді. Бұл кездесуде тараптар Транскаспий халықаралық көлік бағыты мен екі ел арасында үшінші трансшекаралық теміржол құрылысын жеделдетуге де келісті. Бұл орайда минералдық ресурстар, баламалы энергия көздері, ғылыми және техникалық инновациялар, авиация, ғарыш, цифрлық экономика салаларында жаңа өсу нүктелерін бірлесіп дамытуға ниеттіміз, деді Қытай басшысы. Сондай-ақ Си Цзиньпин Қытай Қазақстанның БРИКС құрамына кіруін қолдайтынын да айтты. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан Қытайға экспортталатын астық көлемін 2 миллион тоннаға жеткізуге дайын екенін атап өтті. Өткен жылы көрші елге экспортталған ауыл шаруашылық тауарлары екі есеге өсіп 1 миллиард долларға жетті. Ал темір жол арқылы тасымалданатын жүк көлемі 22% артып 28 миллион тоннаны құрады.
Ақордадағы кездесуде екі ел басшылары Қытай-Қазақстан Еуропа бағытындағы алғашқы көлік керуенін салтанатты түрде аттандырды. Көлік керуені 10 күн бойы 4800 шақырым жолды жүріп өтеді. Қазақстанның 8 өңірінен өтіп бүгін құрық портына жетті. Бұл бағыт Қытай мен Қазақстан арасында экономикалық және сауда ынтымақтастықты одан әрі дамыта түспек. Бұл Ұлы Жібек жолының қайта жаңғыруы болып отыр. Қытай елінен шыққан жүк автокөлік керуені мен контейнер пойызы Ақтау мен құрық порттарына келіп жетті. Олар Әзербайжан, Грузия, Түркия және Еуропа елдеріне бет алуда. Бұл Ұлы Жібек жолының қайта жаңғыруы. Керуен аттануға дайын. Сондай Қасым Жомарт Тоқаев пен Си Цзиньпин Қазақстанның Бейжің қаласында, Қытай Халық Республикасының Астана қаласында мәдени орталықтарының және Астанада Бейжің тіл және мәдениет университеттерінің ашылуына да куә болды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан президенттің телерадио кешенінің қолдауымен. Ел астанасында қонақ күткен күн болды бүгін. Қазақстанға Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттер мен үкімет басшылары және халықаралық ұйымдардың басшылары келіп жатыр. Өздеріңізге мәлім, 4-ші шілде күні елде маңызды шара өтеді. Биыл Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымына төрағалық еткендіктен саммит Астанада өтеді. Айтулы саммитке жалпы 16 елдің мемлекет және үкімет басшылары қатысады деп күтілуде. Елорда әуежайы кешелі бері қадірлі қонақтарды тоқтаусыз қарсы алып жатыр. Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің басшылары саяси, сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық өзара іс-қимылдың өзекті мәселелері мен саяси мәселелерді талқыламақшы. Астанада өтетін саммитте Беларусьтің Шанхай ынтымақтастық ұйымына кіруі туралы шешім қабылданбақ. Ресей президенті Владимир Путинді әуежайда премьер-министр Олжас Бектенов қарсы алды. Күні кеше Қытай басшысы Си Цзиньпин келгенін білесіздер. Моңғолия президенті Ухнаагина Хурилсухан, Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриш те Қазақстанға келді. Әзербайжан президенті Ильхам Алиев пен тәжік басшысы Имамали Рахмоновтар қазақ жеріне ат басын тіреді. Бұл қонақтардың басы ғана. 16 елдің мемлекет және үкімет басшыларын қарсы алу одан әрі жалғасты. Ресми мәліметке сүйенсек, 5 жыл ішінде Қазақстанның Шанхай ынтымақтастық ұйымы елдерімен тауар айналымы 56.5%-ға өсіп, 66 миллиард долларды құрады. 2024 жылғы қаңтар-сәуір айларында алып ұйымның ішіндегі өзара сауда көлемі 19 миллиард доллардан астам болды. Оралда жалғыз баспанасы тұруға жарамсыз деп танылған тағы 3 отбасы пәтерлі болды. Облыс әкімі Нариман Төреғалиев жанұялардың шаңырағында болып тұрғындарға пәтер кілттерін табыстады. Облыста, айта кету керек, облыста 800-ге жуық тұрғын үй салынып жатыр. Су тасқынынан кейінгі негізгі жұмыс бағыты қызыл судан зардап шеккен тұрғындарды баспанамен қамтамасыз ету. Облыстың 5 ауданында 401, қала маңында 374 үйдің құрылысы басталып, лицензиясы бар компаниялар бағалау жұмыстарын аяқтаса, 100 және 150 айлық есептік көрсеткіш мөлшеріндегі қаражатта толықтай өтелді. Қазіргі күні комиссияның 10 қорытындысын алған саяжай тұрғындарына баспана берілуде. Облыс әкімі Нариман Төреғалиев 3 отбасының шаңырағында болып, қоныс иелеріне құтты болсын. Біраз отбасыларына жаңа үйдің кілттерін табыстаған болатынбыз. Және де осы компания өздерінің қаражатына сатып алған үйлер. Яғни демеушілік көрсетіп, осы су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарға біздің де жаңа көмегіміз болсын деген мақсатта осындай үйлерді сатып алып беріп жатыр. Біз оларға компания басшыларына шексіз алғысымызды айтамыз. Біздің алдымызда қазір мемлекет басшысында тапсырмасы сол, 1-ші қыркүйекке дейін біз мына құрылыстарды қалайда бітіруіміз керек және тұрғын үймен соларды қамтамасыз етіп болуымыз керек. Жаңа пәтерге қоныс аударған тұрғынның бірі Тамара Досқалиева 2007 жылдан бері кардиологиялық орталық аумағындағы саяжайда тұрып келген. Жалғыз шаңырағы биыл ғана емес, 2011 жылда су астында қалған. Табиғи апаттың зардабын тартқан отбасы баспананың жөндеуге жарамсыз екенін айтады. Үйдің қабырғасы отырып, едені шіріп жатыр. Комиссия баспананың жағдайын ескеріп, зейнеткер облыс орталығынан бір бөлмелі пәтерге қол жеткізіп отыр. Тасқын кезінде өзімнің кіші інім бар. Ең кішіні бар, сестрамда тұрдым, інілерімде тұрдым, бәрі де кір-кір деп жатырға, бірақ әркімнің өз семесі, өз несі бар, немерелері бар, балдары бар. Біреудің үйінде тұру ыңғайсыз ғой, бірге тұрсаңда. Сонан жерге кішкене балшықтар кепкеннен кейін үйіме қарай келдім, естеріземнің бәрін алып тастап, қазір жағдайда сонда тұрып осы уақытқа шейін. Сол
Комиссия шешімімен жалғыз баспанасы тұруға жарамсыз деп танылған отбасыларды жаңа пәтермен қамту жұмыстары қыркүйек айына дейін жалғасады. Өткені эвакуациялық пункттерді әлі де азаматтар паналауда. Өздеріңізге белгілі, эвакуациялық пункттер білім беру ұйымдарының базасында орналасқан. Ал бірінші қыркүйекте кезекті жаңа оқу жылы басталады. Айым Сулейменова, Айболат Жағыппар, Аймұрат Уалиханұлы, ТДК 42 телеарнасы. Бөкей ордасына баратын тас жол биыл пайдалануға берілмек. Бұл туралы Қазавтожол ұлттық компаниясының Батыс Қазақстан облыстық филиалының мамандары мәлімдеді. Өнеге Бейсен Сайқын тас жолының жалпы ұзындығы 103 шақырымды құрайды. Биыл мердігер компаниялар 18 шақырым жолды аяқтауы тиіс. Қазірдің өзінде 7 километр тас жолда жөндеу жұмысы тәмамдалғанын айтады мамандар. Сондай-ақ Хан Ордасы ауылына апаратын тас жолға күрделі жөндеу жүргізілмек. Бұл үшін қазынадан 1 миллиард 900 миллион теңгедей қаржы қажет. Қазавтожол компаниясының қызметкерлері қаржы көзі табылса, 6 айдың көлемінде жол салып береміз дейді. Сапасы жақсы, өйткені бізде анда біздер педестриенчик контроль дегеніміз бар. Ол деген неде мердігердің өзі тексереді. Соның ішінде технозор бар, который неде постоянно объектте болады, сонда жатады, сонда бәрін қарап тексереді. Содан кейін бізде не бар, центр качества активов деген, қысқаша НСКД дейміз, солар тексереді. Сосын біздің тарапында біздің кураторлар тұрғылар шығып, постоянно қарап тексер жүреміз. Картадан қарасақ, батыс аймақ Евразия континентінің Европа бөлігінде кіреді. Айтсайтқанда ежелгі мәдениетпен де, ескі өркениетпен де, тіпті тарихи деректермен де Европамен ұқсастық бар. Расы керек, дамушы елдердің етегіне ергенмен олар секілді тасқынға тосқын бола алмады. Күйбең тірлікте күнді күнге айды айға қосып жырлайтын тақырып көп әрине. Жұртының жоғын жоқтап, ер тарғының бүгінгі жетуіне себепкер түркі әлеміне аты таныс Марабай жыраудың еліне сюжет арнаған едік. Теректің тұрғындарына қатысты бірер күн алдын журналистік зерттеу жүргізіп, мардымды жауап ала алмай, ауыз суға жармай отырған үлкен еңбектегі ағайынның өтінішімен еліне елеулі әкімнің жауабын алдық. Аружан Ғайнолла тақырыпты жалғастырады. Теректі ауданының тұрғындарына қатысты тақырыпты қозғағалы айға жуық уақыт өтті. Мәселе мынандай. Батыс Қазақстан облысы Теректі ауданына қатысты Ақсоғым ауылдық округіне қарайтын үлкен еңбектегі ағайын редакциямызға өтінішпен хабарласқан. Мұқым батыс өңірдің басты базынасы болған жол жайы, құбыр келсе де суы келмеген, тозығы жеткен желден жарық өшетіні, қатардан қалмасын деген баласын балабақшаға көрші ауылға тасудан титықтаған тұрғындар ескі мектепті бөбекжайға немесе үйірмеге берулерін сұрағанын мәлімдеді. Ауылдағының аманатына сюжет арнап, кейіннен мәселемен құлағдар ауданы әкімінен мән жайды анықтаған едік. Үлкен Еңбек ауылы бойынша былтыр су құрылысын біз қабылдадық. Ол 2 жылма салынған бізде водопровод. 3 жылдай салынған. Былтыр біз қабылдадық, соны аштық, ия, су болды біріншіден. Сосын қазіргі уақытта мен ол жағдайды білемін. Қазіргі уақытта біздер Даникер компаниясы, Джесказган компаниясы, ол мердігер болып анықталды. Солар жасаған ғой бізге водопровод. Солар енді қазір гарантиямен жұмыстанады, жасайды ол водопроводты. И сосын біздер қазіргі таңда балансқа тапсырамыз таза су. Таза суға, Теректі ауданы таза суына. Әлия ханымның айтуынша, мердігер компанияның 2 жылдық кепіл уақыты бар. Судың жоқтығы құбырдан болса, Қарағанды облысы Жезқазған қаласынан құжатта өзін дәнекер деп көрсеткен жеке кәсіпкер дәнекерлеп беруі тиіс. Олай болмаған жағдайда заң жүзінде жағдай қаралады. Мердігер компаниясы да оларда гарантия уақыты бар. Олар біз ана жұмада звондадық оларға, олар келеді обязательно. Сондықтан қазіргі таңда біз 1 июльға шейін қазіргі уақытта құжат жасаватырмыз, чтобы оны таза суға тапсыруға. Ауылда ескі мектептің барын көзбен көріп, халықпен жүздесіп жүрген халық қалаулысының балабақшаға қатысты сауалымызға жауабы мынандай. Ол осылай ғой жағдай. Былтыр бізде жаңа мектеп салынды, үлкен мектепте өздеріңіз көрдіңіз. Ескі мектептің ғимараты, ия, қалғанда мен бардым, мысалы халықпен кездестім. Не істейміз осы ғимаратпен? Или оны общежитие жасайық, жас семьяларға келген. Либо оны тағы садик жасайық, тағы парикмахерская, тағы басқа кәсіпкерге берейік дегенде, олар айтты: "Ия, біздер жұмыс ұстанамыз, ойластырамыз". Сондықтан қазір бізде то жұмыстар өтіп жатыр. Ол білесіз ғой, ол ескі мектеп ғимараты болғасын, ол абланон балансында. Қазіргі таңда біздер құжаттар жібердік,
сол балансты қазір ауылдық округ әкіміне аппаратына қоямыз, сондықтан сол үшін жұмыстанамыз. Если кәсіпкерлер болса, мысалы, жаңағы балабаша ашу, тогда соны доверительный управление тағыда сатып жібереміз ба, доверительный управлениеға береміз. Ұсыныс түссе, жұмыстанатынын айтқанымызбен тұрғындар өтінішін жолдап, аудандық білім бөлімінен келген қағаздағыдай күзден күтері көп екенін көзіңізден таса қалдырғаныңыз ғой шамасы. Хатта көрсетілгенде халқыңыздың жайын білім басқармасына бағыттап қарап қойып отырмайтын боларсыз. 5 күн бойы жарықсыз отырғанын білсе де, беймарал отырған ауыл әкімі әлде қауқарсыз ба? Аудан әкіміне қарасты қызметкерлердің құзыреттілігі демекші, электр желіге жауаптылар қатарында еместігін еске салдыңыз. Бүкіл электр линиямыз, олар РЭК-ке подчиняется, это өздеріңіз білесіз, запкас РЭК-ке. Сондықтан енді мына жерге әкімге сөгіс беруге енді біз компетенция емес қой, мына жерде РЭК-ке. Әкімде білу керек қол жайында. Ол білді, да, сосын халық маған да звондады, сол күндері мен ана біздің рестім жұмысшылармен прямой связьда болдым. Біріншіден сөйт болмағанда сонда қарай. Да, маған айтқанда уже где-то 2 күн болған болар. Сол тұрғындар шықты маған, біз аналармен сөйлестік, жаңағы связьға шығып, электрикпен біздің ауылдық округінің әкімі қасында жүрді солармен. Қызметке жауаптыны қызғыштай қорғағандай, қоғамнан қалыс қалған халқын қорғаса қандай жақсы? Барлық сұраққа жауапты басқаға жүктеген батпағы баланы білім ордасына бара жолда жүргізбей, бейнеттің бітер күнін, күре жолдың жарғақтасы төселгенің тек түстерінде көріп жүрген жұрттың жайына жауаптының жауабы. Осындай ауылдар бізде өте көп ауданымызда қазіргі уақытта. Енді білеміз, енді бұйылша, енді жол туралы мен ішіне айта алмаймын қазір уақытта. Бұл өздеріңіз білесіңіз, төтенше жағдай болғасын, бүкіл қаражат соған кетті. Сыныққа сылтау табыла кетті, бұйыл тағы да үлкен еңбектегілер балшыққа батып күнгеше тұратын болды. Тізе берсен тізбектелген күйі, түйіні шешілмеген мәселе көп. Бірақ бұл мәселе біздің назардан тыс қалмайды. Күзді күтейік. Дана Ғилыбай, Аружан Ғайнолла, Олег Писаренко, Нұрлан Шамғонов, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында іссапармен жүрген мәжіліс депутаттары аға буын өкілдерімен кездесті. Еңбек ардагерлері өздерін толғандырған түрлі әлеуметтік мәселелерді көтерді. Толығырақ алдағы сюжетте. Екінші дүниежүзілік соғыстың зұлматын көрген қариялар енді мұндай сұмдық қайталанбауы үшін жас ұрпаққа бейбіт өмірдің қадірін түсіндірген маңызды дейді. Бұл үшін қыршын қиылған боздақтардың ерлігі туралы насихатты күшейткен жөн. Тарихтағы орын ерек оқиғаларды ел жадында ұдайды жаңғыртып тұру керек дейді ардагерлер. Облыс әкімі ақсақалдарға зор денсаулық тіледі. Біздің ардагерлеріміз мемлекеттің қамқорлығымен назарында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев жаңа Қазақстан әдетті мемлекет құруда зиялы қауымның оның ішінде ардагерлердің ақсақалдардың маңызды рөл атқаратынын атап өткен болатын. Бүгінгі облысымызға мынау Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, ардагерлер ұйымы республикалық қоғамдық бірлестігінің төрағасы Бақтықожа Салахатдинұлы Мұхамбетов және біздің жерлесіміз Абзал Темірғалиұлы жерде Құспан қатысып отыр. Осы азаматтар жұмыс сапарымен біздің облысымызға келіп жатыр. Сонымен қатар Батыс Қазақстан облысындағы Бөкердас ауданының тұрғындарын оңалту орталығына жете алмай жүр. Осының кесірінен өңірдегі әскери сынақ полигондарынан зардап шеккендер көмекке зәру. Алыстағы ғайын депутаттан жәрдем етіп, тегін ем алуға көмек көрсетуін сұрап отыр. Ардагерлердің арасындағы бір бөлек жасалып жатқан жұмыстар туралы әңгіме көтердік. Сұрақтар болды, көтерілген ұсыныстар болды, соларды тыңдадық, сол үшін келдік біз осы жерге. Мен өткен айда президенттің қабылдауында болдым. Сол қабылдауда болғанда көтерген мәселелерімді бірінші 6-7 мәселелерді көтердім, позицияларды. Солардың бәрін айтым осындай мәселелер көтердік деп. Жаңа Абзал Темірғалиұлы айтып отыр, мына ардагерлер туралы заңға да бір бөлек біздің қазіргі кездегі осы өмірге халқымыз үшін, ұлтымыз үшін керек мәселелерді кіргізу керек жөнінде. Кездесуде жалпы ардагерлерді сауықтыру және медициналық көмек көрсету жұмыстары туралы айтылды. Полигон зардабын тартқандарға көңіл бөлу, жолақы мәселесі және әлеуметтік жағдайды жақсарту бойынша алда атқарылар жұмыстар барысы туралы сөз болды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Ақтөбеде туберкулезге қарсы диспансердің құрылысына бюджеттен 500 миллиардқа жуық қаражат бөлінген. Жаңа құрылыс нысанынан бастапқы кезеңде ақау шықты. Арна тілшісі медициналық ұйым құрылысына қатысты сауалдарға жауап іздеп көрді, сюжетте толығырақ. Диагностикалық кешен, емхана, дәріхана және бірнеше қойма болуы тиіс 300 орындық жаңа аурухананың құрылысы 2016 жылы басталған. Ол кезде жобаның жалпы құны 12 миллиард теңгені құрапты. Алайда 3 жылдан кейін жергілікті билік мұндай емдеу мекемесіне қажеттілік жоқ деп шешкен. Оның үстіне облыста туберкулезбен ауыратындар саны күрт азайған. Салдарынан нысан құрылысы тоқтатылды.
В 2015 году было... 2015 жылы жобалық сметалық құжаттама жасалды. 2016 жылы мердігер нысан құрылысын бастап жерасты жұмыстарын жүргізді. Бұл жұмыстарға 499 миллион теңге аударылды. Бүгінде бұл ғимараттың мәселесін шешетін комиссия құрылды. Облыста аурушаңдық төмендеуіне байланысты. Жаңа медициналық мекемеге қажеттілік жоқ деп түсіндіреді облыстық денсаулық сақтау басқармасы. Шенеуніктердің айтуынша, осыдан 12 жыл бұрын жаңа аурухана қажет деп айта бастағанда облыста 6000-ға жуық науқастыр келген. Бүгінде қоқтаяқшасын жұқтырудың жаңа жағдайы 22 есеге азайып отыр. 2024 жылдың 1-ші қаңтарындағы жағдай бойынша 548 науқас тіркелді. Олардың барлығы жұқпалы емес, яғни ауруханада жатудың қажеті жоқ. Әсіресе диагностикалары жақсарды. Туберкулез ауруы бар ма, жоқ па, бұны 80 минут ішінде тексеріп анықтаймыз. Бұл мүмкіндік ауыл тұрғындарына да берілген. Бұл орайда қала тұрғындары бюджет қаражасының ысырап болғанын құп көрмейді. Азаматтар медициналық нысанның құрылысын аяқтауды сұрап отыр. Қазір жұқпалы аурулар ауруханасы құрылысының жобасын қайта қарау мәселесі күн тәртібінде. Ақтөбе нысандарын әлі де жетілдіру керек, медицина нысандарын. Қаржы, медицина қаржы, бөлінген қаржы орынмен жұмсалу керек, далаға кетпеу керек. Құрылыс салар кезде енді алдын ала үкіметте ойлану керек қой. Кез келген жерде мысалы тұрғындарға байланыс айтатын болсақ, ауру қашан шығатынын ешкім білмейді. До этого коронавирус қашан болатынын ешкім айтқан жоқ қой. Осылай осындай уақытта болады деп. Дәл сол сияқты ол құрылыстан кеткен бюджеттен шыққан ақша ақталады деп ойлаймын. Ақтөбе облысында 13 әлеуметтік нысан ұзақ мерзімді құрылысқа айналған. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Аймұрат Жағыппар, Жомарт Құдайбергенов, ТДК Қырғы телеарнасы Ақтөбеден. Орал қаласында кофехананың ашылу салтанатына жиналған халық тапталып қала жазады. Әлеуметтік желіде таралған видеоларға зер салсақ, белгілі блогерлер оның ашылу салтанатына шақырылған және кофехананың маңында жиылған халық бір-бірін итеріп, интерескен. Адам саны шамамен 200-ден асады. Бейне жазбадан блогердің жиналғандарға айғайлап жатқан аңғаруға болады. Осы орайда полиция департаменті тұрғындар тарапынан арыз шағымның болмағанын хабарлады. Онда қаланың 200-ге жуық тұрғыны жиналды. Орал қаласы полиция басқармасының қызметкерлері қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етіп, жол қауіпсіздігін жүзеге асырды. Осы шара кезінде ешқандай қылмыс орын алған жоқ. Зардап шеккендер туралы ақпарат түскен жоқ. Орал қаласында ақсақалдар кеңесінің кеңейтілген отырысы өтті. Қариялар өскелең ұрпақтың тәрбиесін талқылады. Ақсақалдарды қандай мәселе толғандырады? Жиын туралы толығырақ келесі сюжетте. Қазақстан халқы ассамблеясының ғимаратында Ақжайықтың ақсақалдары бас қосты. Қариялар кеңейтілген отырыста жыл бойы атқарылған жұмыстарын жіпке тізіп, болашаққа арналған жоспарларымен бөлісті. Жиынға қатысқан жандар саналы қоғамды қалыптастырудағы басты қиындықтарды атап айтты. Іс-шараның алғы сөзін бастаған ақсақал Жайсаң Ақбай ұлтаралық достықтың қадірін түсінуге шақырады. Жүз жасаған қария достықты көздің қарашығындай сақтау қажеттігін еске салды. Совет заманында да тәуелсіздік алғаннан кейін де мына біздің өңірде ешқандай ұлттардың араздығы жөнінде келмесе бір оқиғалар сондай келіссіз оқиғалар болған жоқ. Тәуелсіздігімізді нығайтуға Қазақстанды мекендеген халықтардың барлығы өздерінің үлесін қосуда. Саналы қоғамды қалыптастырудағы кедергілердің бірі ойын құмарлық қоғам дертіне әсіресе жастар әуес тапқа тігіп оңай ақшаға қарық болам деген жандар аурудың апанына қалай тап болғандарын білмей жатады. Осы дерттің салдары көп. Жас отбасылардың шаңырағы шайқалып миллиондаған қарыздың қамытын арқалайды. Ассамблея жастары қоғам індетімен күресте түрлі әдіс-тәсілдерді қолға алыпты. Жастармен кездесулер өткізудеміз. Және де Астана, Алматы қалаларында реабилитация орталықтарын мамандарымен хабарласып, ақыл кеңес беріп, жаңағы байланыстырамыз. Ақсақалдар кеңесінің кеңейтілген отырысында мемлекеттік тілдің қолдану аясын кеңейту мәселесі де талқыланды. Күретамыр деген жобаны қолға алмақпыз. Осы Тілмұра қоғамдық бірлестігі бұл күретамырды қолға алу мақсатымыз. Бұл күретамыр деген адамның жүрегіне қан айдап тұратын үлкен мына күретамырды бәріміз білеміз ғой. Сол сияқты мынағы егер де қазақты бір организм деп алсақ, соның күретамыры тіл. Және екі күретамыр болса біреуі тіл, біреуі салт-дәстүр.
Қазақта артыңнан мал қалғанша тал қалсын деген нақыл сөз бар. Осы нақылды ұстанған ақсақалдар шырша талдарын отырғызып тарқасты. Ажар Хамитова, Марлен Искалиев, Фалида Ақатова, ТДК 42 телеарнасы. 1 қыркүйектен бастап Қазақстанда студенттер шәкіртақысы өседі. Үкімет басшысы тиісті қаулыға қол қойды. Енді колледж студенттері үшін шәкіртақы 50% артып, жұмысшы мамандықтары бойынша 43574 теңге, ал орта буын мамандықтары үшін 41896 теңгені құрайды. Бакалавриат студенттерінің стипендиясы 20% артып, 47135 теңгеге дейін. Ал педагогика және медицина бағыттарындағы білім алушылардың стипендиясы 75600 теңгеге дейін ұлғаяды. Интернатурада оқитындарға 85376 теңге, ал резидентура студенттеріне 123122 теңге көлемінде төленетін болады. Магистранттар мен докторанттардың ай сайынғы шәкіртақысы 15% ұлғайып, тиесінше 107061 және 204000 теңгені құрайды. Жазғы мезгілдегі жағажайдағы қауіпсіздік мәселесі 3 шілде сағат 19:30-да «Давайте обсудим» бағдарламасында талқыланбақ. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3 қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1 қабатында орналасқан.